Қорқыт атындағы Қызылорда университетінің 4-ші оқу ғимаратында профессор биология ғылымдарының докторы Келіс Жайлыбай атындағы дәрісхана ашылды. Белгілі ғалым өсімдіктер физиологиясы, агрономия, ботаника, экология саласының маманы Келіс Жайлыбай Арал өңіріндегі негізгі астық, күріш, бидай, арпа, сұлы сынды дақылдардың фотосинтезін, морфофизиологиясын, анатомиясын тереңнен зерттеп, сапалы дән өнімінің қалыптасу теориясын жасады. Нәтижесінде тұзданған жерлерде күріш өсірудің жаңа сорттық технологиясы өндіріске енді. Ұзақ жылдар бойы шәкірт тәрбиелеген білікті оқытушының зерттеулері отандық, шетелдік, бұқаралық ақпарат құралдары бетінде жария конференцияларында талқыланды. Ғалымның зерттеу жұмыстарына арқау болған тақырыптары ауқымының кеңдігімен ерекшеленеді. Тұзданған жерлерде күріш өсірудің сорттық жаңа жетілдірілген технологиясын тұжырымдап өндіріске енгізді. Тағылымды шараға келгендер Келіс Жайлыбайдың еселі еңбегімен қатар адами қасиеттерін айтып, естеліктермен бөлісті. Өмірдің соңына дейін осы ғылымнан ажыраған жоқ. Өмір бақи сол бір бағытта жұмыс істеп, соны түбіне дейін зерттей білді. Өте мықты ғалым еді. Осының аты осы мәңгілік қалады деп айтсам артық болмас. Өскелең ұрпақ Келіс Жайлыбайдың ғылым мен білімге қосқан зор үлесін ұмытпау үшін профессордың туған туыстары дәрісхана ашуға демеушілік көрсеткен. Дәулет Сағи, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.